Құмалақпен пал ашамын. Құмалақпен пал ашамын. Ай, қызым, келе ғой, пал ашып берейін. Көзіңнен көрініп тұр, жаман жер басқансың, көз тиген саған. Ай, келе ғой, ұялма. Ай, осы несіне ұялады, өзінің бақытын сынау. Сәлеметсіз, апа. Келе ғой, балам, келе ғой, сәлеметсің бе? Пал ашасыз ба? Әрине ашам, балам, келе ғой, отыр, отыр, пал ашып жіберейін. Маған пал ашып беріңізші, апа. Ал, қазір пал ашып жіберемін. Бісміллә, менің қолым емес, пайғамбардың қолы, мінекей. Ал, бәрекелді, бәрекелді, мінекей, әне. О, құмалақтар айтып тұр, сенің есімің Талғат қой. Иә, Талғат. Міне, айтып тұр құмалақ. Қай жақтан біліп тұрсыз? Ой, айналайын. Құмалақ. Бейджігін жұмысқа тастап кеткен еме? О, жол жүрейін деп бара жатсың ғой бір жаққа. Қайда бара жатсың? Жұмысқа. Айтып тұрмын ғой, жол жүрейін деп бара жатсың деп, міне айтып тұр ғой. Сіз қайдан біліп отырсыз соны? Ой, құмалақ бәрін айтып жатады, бәрін айтып жатады. Сосын досың күтіп тұр екен. Иә, Досың. досың күтіп тұр. Оны да біліп отырсыз ба? Иә, анау қолын бүйтіп тұр ғой, күтіп тұр ғой, бола ғой деп. Үйде нешінші баласың? Екінші. Екінші? Иә. Ең соңғы ма? Иә. Ерке баласың ғой. Иә, еркем, оны қай жақтан біліп отырсыз? Бала айтып тұр ғой бәрін. Сосын жақында ақша алады екенсің. Иә, айлық келеді жақында. Ол, иә, міне, айдың соңы ғой, кеп қалды ғой, Иә, иә. айдың соңы, ақша аласың демек. Иә, иә. Сол ақшаның 500 теңгесінен айырыласың бүгін. Қалай айырылам? Міне, енді мен бал ашып отырмын ғой, 500 теңге ғой бал ашу. Бал 500 теңге ма? Иә. Адам өз еркісімен төлемей ме бұл жаққа? Жоқ, жоқ, 500 теңге. 500 теңге Қойыңыз, апа, тастады. енді бір 100 теңге болған шығар ма? Ешнәрсе де айтқан жоқсыз ғой. Жоқ, жоқ, 500 теңге бер деген. Ерке бала дедіңіз, Айтсең, айлық тер айластырып жіберемін мына палдың бәрін. Болды. Жолың ашылмай қалады. Естімейсіңдер ме енді? Айтса бересіңдер ме? Сендерге жақсылықты жақпайды екен. Бара ғой, бәрі жақсы болып кетеді. Қалай болады сонымен? Бәрі жақсы болып кетеді. Оңнан кетеді. Айлық аласың дедім. Айдың соңы. Үйінде кішкентай баласы екенсің кейін. Жарайды. Келеді. Баха, қалайсың? Алло, кім бұл? Қазгидрометцентр? А, қазір тоқтай тұрыңдар, қазір. Ана, бісміллә, бісміллә, былай қазір. А, құмалақтарым айтады, бүгін Алматыда кешке қарай жауын шашын болады дейді. Иә, батыстан циклон келуі мүмкін дейді. Бірақ ертең таңертең ашық. Плюс 12, плюс 16 болады екен. Иә, сау бол. Иә, иә, балансыма, сотовыйыма тастайсаңдар ақшасын. А. Е, айналайындар. Ой, бұл қайсысы тағы? Алло, кім бұл? Ұлттық банк? А, жарайды, қазір мінекей. А, құмалақтарым айтады, теңгенің құны долларға шаққанда 2 тиынға өседі екен дейді. Мінекей, иә, айтып тұр құмалақтарым. Ал евро 3 теңгеге өседі екен. Аха. Ал айтпақшы, менің акцияларым не болып отыр өткендегі? Кейін жарайды, кейін бірақ дұрыс айттыңыздар. А, айтпақшы балам, құмалақтарым айтады, қазір сенің бірлігің бітіп қалады дейді. Алло, айттым ғой мен саған бітіп қалады деп. Айттым, тыңдамайды. Ай, айтпақшы, сағат неше болып қалды? Ат. Сағат, ой, сағат 7 болыпты ғой. Ойбай, менің телесериалым басталыпты ғой. Қой, қиналайын мен. Ай, телесериалым басталып кетті ғой менің.